сәрсенбінің сәтінде хабардың бағдарламасын біз өзгертіп әртүрлі тақырыптарда жүргізіп жүрміз. Соның біреуі бүгін біздің студиямызға қонақ болып отырған Айназар Еркебұлан Әбілханұлы. Әбілханұлы осы Түркістан ауданы жақсы білді. Әбілхан марқұмды. Әбекем жасынан іші өмірден өткенге дейін ұстаз болды. Жастар тәрбиеледі, қаншама шәкірттер тәрбиеленіп артында қалды. Тек ол тәрбиешіміз сонымен бірге шежіреде жазып жүрді. Бір кезде ақындық талантын кішілік өлеңдерде жазып жүрген кездері бар. Әбекем марқұмның ұлы міне алдымызда отыр. Бүгінгі күндері әркім армандайтын халыққа танымал ұл болса деп арман еткен де болса өзінің ұлын есептен. Соның бірі міне арамызда Еркебұлан інім отыр. Еркебұлан інімді баламызды былайша айтқанда сахнадан теледидардан теледидардан әрдайым көріп жүрсіздер. Екінің бірінде айтыс болса сол айтысын пенсияның ортасында жүреді. Және сол айтыста да жайғана айтыс керек емес, белгілі жүлдегер сонымен бірге жеңімпаз атанып әрдайым бүкіл Түркістан былайша айтқанда теке халқы емес, Түркістан халқы жалпы орта оңтүстік Қазақстан облысы бойынша ел біздің ұлымыз деп мақтанып жүрген және өнердегі біздің тіл діліміз соған қосқан перзентіміз деп халық мақтанып жүретін ұлдарымыз ортамызда отыр. Сондықтан да біз Еркебұланды әдейі бүгін мына теледидарға шақырып халықпен бұрынғы таныстығы бар, оның үстіне енді ол кісінің өмірбаяны әлі біле бермейді. Сондықтан өмірбаяны бар, айтыста жеңімпаздық дәстүрлері бар. Айтыс деген өзі бір керемет киелі өнер. Сондықтан сол киелі өнерді қалай дамытып жүр, қалай жүргізіп жүр, осы мәселелер бойынша біз Еркебұланға біраз сұрақтар қоя отырып мынау өзінің халқына ойында ойларын жеткізуді мақсат еттік. Еркебұлан балам, міне біздің студияға қош келдіңіз. Аман болыңыз, денсаулық мықты болсын. Әрдайым байқаймыз, мынау жарыстарда, республика жарыстарда барлық жерде де төрдің төрінде отырып өлең айтып отырғаныңызда бәріміз ашыркен біздің баламыз мінекей. Рахмет айналайын деп сүйсініп отырамыз. Сондықтан сол қолымызға келгеннен кейін арамызға жүргізсін, мына халықпен таныстыра түсірейік, халық білсін өзінің ұлдарын, өнерпаздарын деген мақсатпен сіз шақырып отырмыз. Әңгіме сіздің өмірбаяныңыз әрі қарай сосын осы істеп жатқан қызметтеріңіз қандай жағдайда, қандай жағдайда, осы жолға қалай түстіңіз, осы дәуірлер жөнінде біраз ойыңызды білгіміз келеді. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, жалпы Түркістан, Түркістан қаласының жұртшылығы. Рахмет аға, сіздерге шақырып осындай сұхбат алып жатқандарыңызға. Енді жалпы қайда жүрсек те туған жеріміз, туған ауылымыз есімізден шықпайды ғой, бір бүйрегіміз тартып тұрады. Осы азғантай уақытта демалысымызды пайдаланып ауылға келген кезде өстіп елеп ескеріп эфирге шақырып жатқандарыңызға рахмет. Енді өзім осы ауылдың Түркістан аймағының осы қазіргі Абдулла Сен ауылының түлегімін ғой. Осы жерде оқуды бітіргеннен кейін 10 сыныптан кейін мына Шымкентте жас облыстық жас ақын импровизаторлар және жыршытемешілер мектебі деген мектеп ашты. Мына әбдіхалық әбдірайымұлы деген ағамыз, Шымкентте Сәбит аға деп айтамыз, сол кісі тұңғыш рет мектеп ашып аудандардың барлығынан жаңағыдай айтысқа, термеге, жырға талабы бар балаларды жинап бастаған кезде осы сол ең бірінші лекпен сол облыстық мектепке бардық та сол жерде бір жыл оқып сосын мынау ел білетін академик мырзатай Жоласбеков ағамыз осы Шымкентке бір іссапармен келген кезде сол кісіге барып әлі есімде осы ел тұтқа деген кітаптың тұсаукесері болған. Қойшығара Салғара, Ақселеу Сейдімбек ағаларымыз бәрі келген кезде бір арнау айтқызған осы жаңағы мектепті ашқан ұстазымыз ғой. Сонда арнау айтып содан ол кісі Еуразия ұлттық университетінде бір мамандық ашып жатырмыз, сен соған кел деп шақыру беріп сол алланың қалауымен сонда Астанаға кетіп қалдық. Қазір Астананың төріндеміз, оқуымызды бітіріп жұмысымызды жасап сонда жүріп жатырмыз аға. Енді айтысқа, үлкен айтыстарға 2007-2008 жылдардан бастап белсене араласа бастадық. 10 жылдан асып қалды. Енді оның ішінде аз ба көп па әйтеуір жетістікке жеткеніміз бар, кейде жете алмай жолда қалғанымыз бар. Әйтеуір сол жақсылы жаманды 10 жылдың маңайында сол айтыстың қасында жүрміз. Енді
Негізгі ең бірінші, ең үлкен көзге түскен айсым 2008 жылы болды. Алматы облысы Алакөл ауданының 80 жылдығына орай ұйымдастырылған бір республикалық айтыс болды да. Жүрсін Ерман ағамыздың өзі сонда шақырып көрейік. Енді алғаш қосылуым ғой. Сол кезде жүлделі бір жүрін алып, содан көзге түсіп, болды енді сен айтыстан қалмайсың деп, одан кейін Қарағанды облысы Шет ауданында бір айтысқа шақырып, одан кейін осы оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданында бір айтыс болып, сонда жеңімпаз болып, бір жылдары болды ғой, Қатар аудандарының 80 жылдықтары, 2008 жылдары. Солай-солай айтысқа қазір етене араласып кеттік. Айтыстың басқасында маңайында ұйымдастыру алқасының құрамында деген сияқты. Негізгі жұмысымыздың бәрі осы айтыспен тығыз байланысты болып жатыр қазір. Одан бөлек енді тұрақты Қазақ ұлттық өнер университетінде осы айтыс деген мамандық ашылған болатын. Дәстүрлі музыкалық өнер факультетінің ішінде дәстүрлі ән кафедрасы, соның ішінде айтыс деген мамандық ашылды. Қазір 2012 жылдан бері осы әлем әртісі профессор Айман Мұсақожаеваның қолдауымен Қазақ ұлттық өнер университетінде осындай мамандық ашылған болатын. Қазір сонда қызмет істеп жатырмыз. Жалпы бұл мамандық 2002 жылы Еуразия ұлттық университетінен ашылған болатын. Сосын белгілі бір 10-15 жыл жұмыс істеді, одан кейін ол тоқтап, факультет жабылып, басшылары осыған кейін сондай бір белгісіз нәрселермен факультет жабылып қалған болатын. Қазір қайта ашылып, сонда тіршілігімізді бастатамыз, айтып жасап жатырмыз. Енді ары қарай осы Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде білім алдым, одан кейін Қазақстан Республикасы президенттік мәдениет орталығында 4-5 жылдай сонда жұмыс істедік, концерттік. Сосын Қорқыт Ата атындағы ғылыми зерттеу институты болды. 1-2 жылдай сол жерде жаңағы Мырзатай ағамыздың өзі шақырып, сонда аға ғылыми қызметкер болып істедік. Енді ол жерде де негізгі шаруамыз қазақ өнерінің антологиясы. Соның ішінде алғашқы 7 том айтыс өнері болды да, соны жинақтау, баспаға даярлау, кітап шығару. Сол мәселемен айналыстық бір жарым жылдай. Одан кейін сол осы мамандық ашылғаннан кейін тікелей сол мамандық бойынша оқытушылар керек деп шақыртып, сол кафедраға барып жұмыс істеп, қазір сол маңайда тіршілік істеп жатырмыз. Жалпы жұмысымыз сол. Одан бөлек 2012 жылы Мәдениет министрлігінің айтыс бөлімі ашылған болатын. Осы Дархан Мыңбай ағамыз министр болып келген кезде Мәдениет министрлігінің қасынан айтыс бөлімін ашып, осы Жүрсін Ерман ағамыз бар, Балғынбек Имашев ағамыз бар, Иран Ғайып Күзенбайып деген досымыз бар. 4 адам бір штатпен сонда жұмыс істедік. Бір 6 айдай жұмыс істедік ол жерде. Сол қызметте жүрген кезде айтыс ақындары мен жырмешілердің халықаралық одағы деген қоғамдық ұйым құрдық, қоғамдық бірлестік. Қазір сол одақ жұмысын жалғастырып келе жатыр, бірақ жаңа айтыс бөлімі жабылды. Белгісіз себептер тағы да сол. 1-2 ай өтеді, жаңағыдай артық ауыз ақындардың айтып қоятыны бар, содан кейін қайтадан жабылады. Енді осы одақ жұмыс істеп отыр қазір айтыстың маңайында. Қазақстанда айтысып жүрген қазір 150-ге тарта ақындар бар екен, соның барлығы осы одақпен жұмыс істеп жатыр. Енді жеке өз басыма келетін болсам, жалпы ұзын ырғасы осы менің жаңағы 2001 жылы осы Түркістан қаласынан оқуға аттандық. Шымкентте бір жыл болдық, Астанада 4-5 жыл оқыдық, одан кейін жұмыс істедік, сол жақта қалып, енді қазір қызметімізді жалғастырып жатырмыз. Бірақ енді қанша дегенмен туған жер ыстық, әр демалысымызда 10-15 күндей әйтеуір жырымшылап пайдаланып ауылға келіп кетуге тырысамыз шамамыздың келгенше. Сізді сонда алдымен таныған көптен ағалар үшін Мырзатай Жолдасбек дейміз. Сол арнап соны көзге түсіп, ол есімде жоқ, не айтқаным есімде жоқ. Ол 11-ші сынып болатын, осыдан енді біраз жыл бұрын, қай жыл еді ол, 2001 жыл, 15 жыл болды ғой қазір, 15 жыл. Ол жерде балаңбыз ғой аға, ол жерде не айтып, не ойғанымыз қазір есімізде жоқ. Менің есімде білетінім, жаңағы Сәбит деген ағайымыз мектеп ашып шақырып алды ғой барлығымызды. Аудан-ауданнан барлық балаларды шақырып алып, осы Созақ ауданынан Қали Жәмбілдәшев деген қазір айтыста жүрген жігіт, Арыс ауданынан Нұрлан Есенқұлов деген айтыскер бар, Төле би ауданынан болды, біраз қасымызда сыныптастарымыз болды, солардың ішінен шығып келе жатқан балалар, жаңағы балалар. Сонда біз шақырып алып,
қай жерде той бар, қай жерде жиын бар, қай жерде ас беріп жатыр, қай жерде бір айтыс болады десе, сол бәрін жинап алып баратын. Жаңағы тұтас директорымыз 4-5 баланы киіндіріп, жаңағы өзі арнайы киім тіктірген, домбырамызды сайлап алып барады. Соны айтысып шығамыз. Енді сондай кезекті нәрселердің бір екенін де ойладық қой, жаңағы Мырзатайға келген кезде. Тағы бір жерге бару керек деді, бірақ енді бір-екі балаға айтты. Келді, жатақханаға келіп, қызын алып шығып кетті. Сон бір қарап отырсақ, бұл не бір той болатын жер емес, ас болатын жер емес, қонақ үйге алып кетті. Кәдімгі Шымкенттегі белгілі қонақ үйлердің бірі, енді қайсы екенін білмеймін. Соған алып кеп, ағамында не істейміз десек, айтады, осындай үлкен ағаларың келіп жатыр. Сол кісіге бір ауыз қош келдің деп айту керек, енді елге келіп жатқаннан кейін деп. Сонда Мырзатай ағамыз төменге түсіп келе жатыр екен. Соны амандасып, хал жай сұрасқаннан кейін, осындай осындай бізде мектеп ашылды, мынандай мындай балалар даярлап жатырмыз, дайындап жатырмыз дегеннен кейін, ол кісіге қызығып, енді ал айта ғой деп, соны сасып, иә, домбырамды алып, не айтқаным есімде жоқ, бірақ сол кісі. Содан енді айтып кеттік, кейін артынан мектепке шақыру қағаз келді. Еуразия ұлттық университетінде осындай мамандық ашылды, соған тікелей жолдама деп шақыру қағазы келді. Біз сонымен Астанаға кетіп қалдық, Еуразия ұлттық университетінде білім алып. Сонда бардық, барғаннан кейін де ол кісінің өзі қабылдап алды. Қабылдап алып, емтиханның бәрін өткізіп болғаннан кейін біздің жағдайымыз сұрап тұрады, жатақханаларың қалай, оқуларың қалай. Ол кезде енді ректор ол кісі, ол кісіге біраз тізім бойынша кіретін еді, бізді кезексіз қабылдайды, солай біраз қамқорлық көрсетті. Жалпы жастардың бізге ұмтылуына біраз бағыт бағдар беріп жүрген екен, жүрген ақсақал қазір де қандай байланыстарыңыз ол кісілермен? Иә, қазір Мырзатай ағамыз сол Қорқыт атындағы ғылыми зерттеу институтының директоры, Астанада Еуразия ұлттық университеті түркология кафедрасының басшысы, жетекшісі, сондай сондай қызметтер жасап, өзінің сүйіктісі ғой енді зерттеу, сол баяғы түркі дүниесін зерттеумен айналысып жатыр ол кісі. Одан бөлек осы қазақ өнерінің антологиялары, солардың бәрін жинақтаумен алып жатыр. Енді сәлемімізді арасында бар, амандасып тұрамыз. Ол кісімен байланысымыз сол. Енді бірнеше жыл қарамағанда жұмыс істедім. Енді үлкен кісілер, сол кісілер болды кезінде бізге жол көрсетіп, ақыл айтып, жөн жобасын көрсетіп, жаңағы алға сілтеп отыратын сол кісілер болды. Ақселеу аға бар, Қойшығара Салғараұлы, Ырымғали Нұрғалиұлы академик. Енді сол кісілердің соңын көрген шәкірттер ретінде есептейміз өзімізді. Жақсы шарапат деген сол жол сілтегендер, он тілдер ап, ол кісілердің енді еңбектері әрине қаншама атқа пайдалы қызметтесіне бар, кітап шығып отыр еді, алғаш кітаптар бар, сақталып осыны білеміз. Енді сол Евразия университеті қазір ұлттық университет екеу-екі бөлек қой. Екеу-екі бөлек, иә. Екеуі бөлек, бірақ бір қалада ғой, Астана қаласында. Иә, бұрын Еуразия ұлттық университетінде осы мамандық ашылған кезде үлкен құрам келді, бір ақындардың бірнеше жаңағы алдыңғы қатарда жүрген ақындардың барлығын шақырып жұмыс істетіп, сабақ бергізіп, сол Мырзатайға соның барлығын істеген. Әншілердің бірнеше жаңағы белгілі әншілер, осы күйшілерден Секен Тұрысбеков ағамыздан бастап барлығы сонда болды. Енді біздің ұстаздарымыз сол Дәулеткерей Кәпұлы, Балғынбек Имаш, Аманжол Әлтаев, Серікзат Түсенғазы, Жібек Болтанова, Айбек Қалиев, енді осылардың барлығы біздің ұстазымыз деп айтсақ болады. Бірінші курстан бастап осы кісілер өздерінің сабағын берді, тәлім тәрбиесін берді, ақылын айтты, жол сілтеді, айтысқа қосты деген сияқты, осы кісілердің барлығының еңбегі бар. Енді қазір Қазақ ұлттық өнер университеті, бұл бұрынғы музыкалық академия болған, қазір университет. Жаңағы айтып отырған Айман Қожабек қызы басқаратын университет. Енді сол университеттің ішінде дәстүрлі ән кафедрасы, жаңа айтып өттім, оның кафедра меңгерушісі Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қайрат Байбосынов ағамыз, профессор Жырау, сол кафедраның, сол университеттің профессоры Алмас Нұрмаханұлы Алматов ағамыз кезіндегі, иә, қызылордалық белгілі жырау.
Елмира Жаңабергенова, Айтбек Нығызбаев деген ағаларымыз қазір сонда. Соның ішінде айтыс деген мамандық ашылып, қазір мен сол кісілердің әріптесі болып, ең жасы болып, сонда қызмет етіп жатырмын. Ең жас оқытушы ретінде айтыс мамандығы бойынша сабақ беремін. Жұмыстарыңыз қандай сонда айтыс мамандығы? Біздің жұмысымыз қазір 2012 жылы ашылған бұл мамандыққа 6 бала оқып жатқан. Алтауда жаңағы ақындық өнерлері бар, жан жақтан жиналған балалар. Осы студенттік айтыстарға оқушылар айтысында қатысып бірнеше жүлделі орындар алып жүрген балалар ғой. Соларды неге осы айтыскерлерді оқытпасқа? Неге бишілер оқиды, әншілер оқиды? Тіпті осы цирк өнерінің өзін оқуы бар. Айтыс неге оқытуға болмайды деген мәселемен ашылған нәрсе болатын бұл. Осы ана Нұр Отан партиясының төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек болып тұрған кезде сол кісі де тікелей ұсыныс жасап осындай мамандық ашу керек болу керек деп содан ашылған нәрсе екен. Оған енді бірнеше кісілер атсалысты. Осы Мырзатай ағамыз да бар, Алмас ағамыз да бар, Жүрсін ағаларымыздың өзінің де ұсыныстары бар. Сонымен ашылған мамандық болды. Енді шәкірттерге келетін болсақ, шәкірттер онда не оқиды? Онда ең алғашқы сатысынан бастап өлең деген не, ұйқас деген не, ойды қалай жеткізу керек, және айтыстың тарихы бар оқитын, одан бөлек аспапта ойнау, музыкалық аспап, әсіресе домбыра, енді айтысқа ең керегі домбыра ғой, соны білу, оны және кәсіби деңгейде меңгеру, нота арқылы деген сияқты осындай салаларда жұмыс істейміз. Негізгі бағытымыз осы айтыс мамандық бойынша орындаушылық шеберлік және қосымша аспап, негізгі сабақтар осы. Одан бөлек дәстүрлі айтыс өнерінің негіздері деген сабақ бар, айтыс өнерінің тарихы деген сабақ бар, және жыраулық, жыршылық, дәстүр туралы материалдар дайындайтын өзіміздің арнайы лабораториямыз бар, ғылыми зерттеу институт қасымызда. Осының барлығы бірлесіп тізе қосып жұмыс жасап жатқан нәрсе бұл. Өмір адам қандай алғаш үйрету сол балдарға көрсетсе қолыңызға алып отыр? Бұл айтысқа келген қай балада өздері домбыраны өз шамасынша біліп келеді, өзінің шама шарқы жеткенше біліп келеді. Енді біз оны келгеннен кейін кішкене өзі нотамен оқытатын арнайы ұстаздар бар, күй сабағынан беретін, оны біз де көмектесеміз оған. Одан бөлек бізде мына жырда, айтыста мектептер бар. Біздің қазақ даласындағы жыраулық мектептер, әншілік мектептер, соларға сай жаңағы келген балалардың туған жеріне қарай, топырағына қарай солардың мақамдарын бұрынғы, мысалы батыста Абылақтан, Нұрым, Қашаған, Сүгір жыраулардан бастап, мына Қызылордада Тұрмағанбет бастаған мектеп бар, мысалы жыршылық жыраулық мектептер бар. Біздің оңтүстікте Қаратау өңірінде Майлықожа, Мәделі салып кеткен мектеп бар, термешілік өнер Қаратау өңірінде. Мына Жетісуда Жамбыл Сүйінбайдың мектебі, мына шығыс өңірінде бар, және Арқадағы мектеп бар, Арқаның мектебін білесіздер өздеріңіз, дәстүрлі әндер Ахан бір жанынан басталатын. Енді біз домбырамен көрсеткенде сол мақамдарды ғана кішкене икемдеп өздеріне реттеп береміз, нотамен түсіретін жерлер болса нотамен түсіріп береміз. Енді бұл жерде оқытатын бала жоқ, қалай көрсетінді өзім де білмейтін негізі. Енді терме дегенде осы 2013 жылы текті сөздің төресі терме деген республикалық байқау болды. Астана қаласындағы Әзірет Сұлтан мешіті бар. Сол мешіттің бас имамы болып тұрған кезде Қайрат Жолдыбай ағамыз, осы белгілі дінтанушы, зерттеуші ағамыз ғой, сол кісі өзі ұсыныс жасап, бастама көтеріп, бұл терме деген нақыл еді, терме деген өсиет еді ата бабамыздан келе жатқан. Қазір кішкене кенжелеп бара жатыр, осыны көтерейік деген мақсатпен бір текті сөздің төресі терме деген бәйге ұйымдастырған. Сол кісі ұйымдастырып, Астанада конгресс холл сарайында 300-ден аса адам өтініш білдірген, және өз оның шарты термені өзі жазу керек болды, және мақамда өзінікі болу керек болды, барлығы жаңадан болу керек болды. Бас жүлдесіне жаңағы автокөлік қойып, сондай үлкен көлемде ұйымдастырған болатын. Енді сонда сол бастама сәтті болды да, сол қазір
дәстүрлі түрде жыл сайын өтіп келе жатыр. Мешітте? Жоқ, мешітте, мешіттің имамы ұйымдастырды ең басында. Бірақ қазір ол мәдениет министрлігіне өтті де, министрлік тарапынан жүйеленіп, кәдімгі жыл сайын өтетін болып белгіленді. Биыл 3-ші жыл өтті, биыл 4-ші жылға кетіп бара жатыр осы. Сол неге қатысқан кезімде, сол байқауға қатысқан кезде не жақсы, не жаман деген тақырып түсіп маған. Бұл терме тарай бастады. Қазір осы оңтүстік өңірде Шымкентте біраз орындаушылар айтып жүр екен, кейін өзім сыртынан кейін тыңдадым. Не жақсы, не жаман деген терме. Сөздің бастауы жаратқан Раббым бір Алла, пайғамбарым Мұхаммед асылы сөздің Құрандай. О бастан дінім ислам, шүкірлік саған мың Алла. Мойнымда бар бес парыз, ойымнан әсте шығарма. Маңдайда тағдыр жазулы, қандайда жазмыш тұр олда. Қос иығымда періште, жақсы да жаман ісімді саралап жазып жүр олда. Разылық үшін Раббымның, азығы үшін халқымның. Дінімнен ғазәл бастадым тіліммен амал қыларға. Бұл жалғанда не жақсы, ғайыпқа сенген көз жақсы. Есепсіз шашқан байлықтан етекті жапқан бөз жақсы. Зікірмен таңын атырып, шүкірмен күнін батырып, халқыңа тиіп пайдаса, артыңа қалса сөз жақсы. Заманда заман бұл заман, пенденің пейілін ұрлаған. Біреудің тауын шақтырып, біреудің нанын тарттырып, диірменнің тасындай замана мынау зырлаған. Патшада өттай өмірден салдырған сарай ділдәдан, ташшада өттай өмірден өзегін өксік тырнаған. Байларда өттай өмірден қолының кірін бұлдаған, пайғамбарда өттай өмірден көңілін хақтан бұрмаған. Жан біткенге үлгі боп, жәндікке залал қылмаған. Солардан қалған бес күндей ешкімде мәңгі тұрмаған. Сынаптай сырғақ уақыттай сыналып жатыр күл адам. Нәпсімен иман айқасып, жақсымен қатар жүр жаман. Бұл жалғанда не жаман, жүрекке қатқан кір жаман. Шүкірлік етпей Аллаға күпірлік қылған құл жаман. Кәлимасын айта алмай, харамнан жұртты қайтармай, ғайбатпен өсек таратқан бейбаққа біткен тіл жаман. Жалғанда жалған жалғандай, аманат қылды тәнді Алла. Себепкер болып атанан, тәніңе берді ау жанды Алла. Асырап сені өсірген әкеден асқар тау бармай. Ақ сүтін қақтап емізген, тәттісін сақтап жегізген, анадан асқан жан барма. Қатыгез менің қандасым, мансапқа біткен малдан ба. Асырап баққан әкеңдей, қараусыз етіп тастама, қауқары кетіп қалғандай. Қарттардың үйін паналап, ағайын жұртын жағалап, аңырап анаң қалмасын, самайын қырау шалғандай.
Бақилық болса дұға қып, пәнилік болса қуандып, не жетсін сауап алғанғай. Жәннәттің кілті ананың табанының астында, деп айтып кеткен пайғамбар, құлағыңды сал заңғарғай. Атаның разы болмаса жетпейсің мәңгі арманғай. Бұл жалғанда не жаман, қарттықта көрген сор жаман. Есін жиып алған соң енесін тепкен төл жаман. Жұмыртқадай шіріген, ішіңнен шығып іріген. Опасы шұбар жыланың өзіңді шақсай сол жаман. Ал жақсылардан не жақсы, несібең болса мол жақсы. Қазынаң болса қарызсыз, қажыға барған жол жақсы. Араша түсіп жоқтыққа садақа берген қол жақсы. Таң намазға тік тұрып, есінде белін бүктіріп, асырдан өтіп ақшамғай, құптанға түнін күттіріп, бес уақыт намаз оқысаң бес күнде мынау сол жақсы. Жақының үшін дұға етіп, жанардан аққан жас жақсы. Қайғысыз мұңсыз семірген, тоқтанда кейде аш жақсы. Әміріне иеліп, тәңіріңе сыйынып, Рамазан айы келгендей оразаменен тыйылып, оразаменен тыйылып, ақшамда ішкен аш жақсы. Жұртымай Алла иман бер, имансыз елдер оңған жоқ. Ұлтыма мынау ұйысқан, от салып жүрген қолдар көп. Біздерге Алла бірлік бер, өрт шыққан жерде орман жоқ. Дініме Алла қуат бер, ізіңнен шыққан жолдар көп. Оң жағымда бір ел бар, шіркеуде соққан қоңырау. Сол жағымда бір ел бар, табынған тасқа саңырау. Біз бірміз олар оннан көп. Дархандығы даладай, аңқаулығы баладай. Аңғалда саңғал қазаққа, Алладан басқа қорған жоқ. Құлағың салсаң жамағат, айтқаным достығым. Жақсылық іске жаршы бол, жамандық қылмай ешбірің. Ақырет үшін амал қыл, мәңгілік ғұмыр кештігім. Бұл дүнияның мысалай, бір күндей болмас бес күнің. Сәби боп келсең сәріде қайтарсың, қарт боп кеш құрым. Бұл дүнияның мысалай, бір күндей болмас бес күнің. Сәби боп келсең сәріде қайтарсың, қарт боп кеш құрым. Сөздің бәрі өзімізге, енді тақырып қазіргі әлеуметтік мәселелер бар, басқалар бар. Әсіресе осы бізде қазақта бұл ертеде болмаған қарттар үйі бар, жаңа жетімдер үйі бар. Осы мәселе өз толғандырып жүрген кезде не жақсы не жаман деген тақырып маған түсті. Мен соған осыны біздің исламның ізгілікті жолымен байланыстырып жасаған дүнием еді. Енді авторлық термем деп айтсам болады. Құрметті қалайық, мынау өздеріңіздің ұлдарыңыз, еркек ұлдардың келіп сіздермен сұхбаттасқаны біраз өзінен кейінгі жастарға үлгі болсын деген тақырыпта да біраз мәліметтерді беріп отырмыз. Сау саламат, аманшылықта болсын.